тұр орнында дүние жермен көгім. Неге мұнша мен осы шермендемін? Тұр орнында арқайын елмен жерім, жөн босылай теңселіп сенделгенім. Сенделгенім жөн бекен жан сауында, жастса жетіп ғажайып тамсануға, қармақ кірген балықтай жем сауына, қақым барма опынып сан соғуға. Санды соғып опынар қақым барма, жансыз да арзық жанды да ақым барда, өкпе айтқаным ажалы кеп қалқымдарда, нәр тамзар аузыма жақындарға. Шермендемен ешкімге есем кетіп, жетіп жатыр қусам бақ жесем несіп, дәлі демен тау қуған тепең десіп, жетім демен әкем көк шешем бесіп. Бесік лүп-лүп соқтырған жүрегімді, көк жарылқап жеткірген тілегімді, ақылым нысап керегін біле білді, неге шіркеу шырмайды іреңімді. Жалпы қарапайым оқушылардың көпшілігіне түсінікті деп есептегенменен, түсінікті екені де рас, Әбіш Кекілбаев күрделі жазушы. Сегіз қырлы, бір сырлы дарын. Сегіз қырлы дегенімді мен өз басым осы сәтте сол әдебиеттің барлық жанры, мысалы, сегіз жанр ретінде айтып отырмын. Ол әр салада, әр түрлі деңгейде қызмет етті. Ең мол еңбек еткені, жемісті еңбек еткені, бұл әрине өзінің негізгі жанры қара сөз, проза. Одан кейін әдеби сын, көсем сөз, аударма, соңғы жылдар драммен де жолдана бастады. Осылай бола тұра, Әбіш әдебиетке келгенде мүлден басқа жағынан келген. Ол көп қақпасы бар, көне шәһәрдің, әдебиет деген шәһәрдің поэзия деген қақпасынан кірген. Кіргенде көп тексеріссіз, даудамайсыз, сол қақпаны күзетушілердің құрметімен, бас үйімен, құрметпен өткен. Бірақ үлкен шәһәрге кірген Әбіш аяқ астынан өзінің пікірін, бағдарын өзгертіп, ақындар емес, прозашылар тоқтайтын керуен сарайына барып ат басын тіреген. Содан бері қарай оның негізгі тұрақты мекені қара сөз. Ал енді оның бәріне тоқтап жату, түсініктеме беріп жатыру өте көп уақыт керек қылады, және ол менің шаруам емес. Мен тек ақын ретінде Әбіштің алғашқы кітабы жөнінде бір ауыз сөз айтпақпын. Сол ол тегіннен тегін жаңағы поэзия қақпасынан кірген жоқ. Бұның кітабының аты Күн Шуақ болатын. Өте жас кезінде шыққан кітап, бірақ бірде жұрттың көзіне түскен көрнекті кітап еді. Ол кезде Қазақстан жазушылар одағы мен ғылым академиясы жыл сайын бірігіп, әр жылдың әдебиетіне қорытынды жасайтын. Сол Әбіштің кітабы шыққан жылында мен поэзия туралы баяндама жасадым. Негізінен екі кітапты атап өттім, сол кітаптың біреуі Әбіш Кекілбаевтың Күн Шуағы. Мына өзіңнің ұқыптылығың мен Әбіштің ұқыптылығының арқасында сен маған өткенде Әбіштің архивінен менің бір жазған хатымды алып келдің. Ол хатты оқып, мен өзім таңғалдым және өзіме өзім ырза болдым. Біріншіден Әбіште менде жас кезім, баяндамада ол кезде жақсы әсер еткен, бірақ соның алдында Әбіш бір елде жүріп, бір көңілсіз хат жазғанда менің жазған жауабым еді. Сонда негізінен мен оның Аспан деген және Махамбет деген поэмаларына назар аудардым. Аспан, егер шынды айтатын болсақ, сол кездегі адамзат алғаш рет космосқа қол созып жатқан кезде, алғашқы спутник шыққан кезде жазылған, алғашқы ISRO бойынша алғашқы жазылған поэмалардың бірі. Әрине, әр адам сияқты, әр шығарманың да өзінің бақыты болады, өзінің тіпті керек болса соры да болады. Сол кезде бұл қазақша жазылғандықтан, тез орысша аударылмағандықтан ол көптің назарына түспей қалды. Мен сол қатты жақында қайта оқып шықтым.
бұл енді жас кездің романтикасы менен, жас кездің тазалығы менен жазылған дүние екен. Менің таңғалғаным, енді соны қазір маған айт десе, сол сөзді түгел қайталайын. Ешбір абзацынан, ешбір сөйлемнен ауытқымас едім. Балағат заманның ғаламат ұлы Әбіш Өке. Жылау хатыңды алып, біраз жабығып қалдым. Сен шамадан тыс қанағатсызсың, Әбіш. Оған да шек керек. Сенің махамбетің мен аспаныңды кім жазды? Олар қай қайсымызға да арман. Қазақта менен мақты шайыр жоқ, деде жүре бер. Ми түрмесінде тығылып жатқан бүліккір қойларды милиционер ғып кейіндіріп шығар жарыққа. 1960 жыл. Егер мен сол баяндамамда осы кітап жөнінде айтпасам, егер мен осы хатты жазбасам, сөйте тұра осы сөзімді енді Әбіш Кекілбаев деген мемлекеттік хатшының кезінде айтсам, бұған біреу түсініп, біреу түсінбес еді. Мен Құдайға шүкір осыны 46 жыл бұрын кезінде айтқаныма өзім іштей ырзамын. Үңір сенбей іргеге кеп құлаған, сүр сәскеде сүт іштесе жылаған, бұлданумен ғұмыр кешкен бұладан, көн төрлі көнбіс болған бұлаған, көнбіс болмай қайтушы еді бұлаған, жер түбінде желкектей боп сұлаған, қыршын бозда қылғын алған бірдеммен, қылтасынан қырқыл сасаған сұраған. Қыршын бозда қылғын алған бірдеммен, еркеліктен ерте айырылған мүлдеммен, ертелетіп кірпігімді шықшылап, ертелетіп аяз үрген іргемнен. Қара басым сауға алған мен ажалдан, қызғалдақтай қыршын солдау санарман, соны ойласам солған гүлдей сазарған, жаңарса тек иін ғана жаңарған. Жаңарса тек иін ғана жаңарған, әлі күнге қан шыпшиды жарамнан, әлі күнге жас шыпшиды жанардан, қыңсылайды көз ашпаған күшіктей, көкіректе көктей солған санарман. Жаңарса тек иін ғана жаңарған, ерте үрген аяз демін іргемнен, әлі күнге мұтпаппын мүлдеммен, қарып жатыр, қамсау болмай тұр әлі, үстімдегі үлдемменен, үлдемнен. Жазушының анасы Айсауле әжеміз. Жақсы айналайын, ожолың жақсы. Бірімізге біріміз келген жоқпыз, несие сөз айтқан жоқпыз. Жүрді өте жүрдік, тұрды өте тұрды, ырзамын әтірсе келінге балаға. Мен сөзімді қайырған жерлері жоқ. Мен орынсыз оларға тентекті, тұрма, отырма, жүрме деген тентектік менде жасағаным жоқ. Барымды менде шашып отырдым бұған. Қара суым болса да күліп ойнап, күліп шығарып, күліп кіргізіп. Ырзамын бәріне де. Мен келін болып түскелі осы еге 35 жыл болды. Енеміз сол кезде осы менің жасымда азақ кішілеу болатын. Бірақ ененің осы кісінің арқасында біздің семьямыз сонда үйіп, жақсы бір тәрбиелі семья болған сияқты. Осы кісінің арқасында біз ешқандай бір жамандық көрген жоқпыз. Жаман сөз бірімізге біріміз айтқан жоқпыз. Я болмаса осы енем жаман еді-ау, я басқа біреу жаман еді-ау деп, я менің келінім жаман еді-ау деген біздің айналамызда біреу ешкім сөз естіген жоқ. Енді осы кісіні ене деп, мама деп, 35 жылдан бері бірімізге біріміз келе жатырмыз. Оның бір жағында бұл кісінің айтқанын енді ене болғасын әмірі жүреді ғой, сол әмірді орындауға тырыстық. Енді бір кезде менде жаңағы немерелі болдым, келінді болдым, немерелі болдым. Сол немерелі болған күні енеме айттым. Мама, енді саған, сен маған көп айқайлай берме, менде сенің праваңа жеттім деп. Сөйтіп келе жатырмыз. Енді менің де бізде жұмсап отқан екі келінім бар.
екеуі де жақсы. Мамалап, екеуі де жүгіріп жүрет. Сол мұна үлкен көрген тәрбие шығар. Біріне бір жалғасып қатырлайымды, сол жалғаса берсін деп ойлайым. Енді ол семьяның тату жақсы болуына үйдің басшысына да себепкер болады ғой. Егер үйдің басшысы әлкеш-әлкеш болса, онда семьяда бұзылып кетер еді. Мен өзім мақтанғаным емес, әбіштей адам жоқ деп. Енді бар ғой, аз деп ойлайым. Себебі біздің осы е шешем деп артық тартып, е әйелім деп артық тартып, еткен жоқ, екеумізді бірдей көретін, бірдей айтатын жақсысында жаманды. Сондықтан біздің осы семьяның татулығы содан шығар деп ойлаймын. Кісінің асырын қасып, қоғамның қатесін түзеу дегенде мен өте қате, бүкіл адамзаттың жіберіп жүрген үлкен қатесі деп ұғам. Мен өмір күрес деген сөзге өте атымен қарсымын. Өмір күрес емес, өмір еңбек. Біз еңбек етудің орнына біреумен жағаласа тұрамыз. Өмір күрес деген сөзге өтіп отырып. Біз өмір жан жағымыздан, мен кемшілік іздеудің қырсығынан жан жағымызда болып жатқан талай жақсылықтарды көрмей кетеміз. Көрсек бағаламай кетеміз. Әбіш ағамыз туған жерінің кеңдігі мен байлығын, әдебиеті мен мәдениетінің жетістігін, қазақ халқы ұл қыздарының ұлылығын әлемге паш етер тұста қара сөздің қаймағын қалқып, тілдің майын тамызған майталман шешендігі мен Азиядан асып, Европа елдерінің аса талғампаз тобы француз, неміс, ағылшындардың өзінің таңдайын қақтырып, тамсандырып жүр. Мінеки, мінберге Кекілбаев көтерілді. Шіркін, сіз сондағы қалай сөйлегенін көрсеңіз әлі. Қандай шешен, сені өз көзімен көре алғаныма шексіз қуаныштымын, Кекілбаев. Клаус Шнайдер, Алматы, Қазақ көктемі, Лейпциг, 1975 жыл. Имандай шынымды айтсам, біз өзімізді өзіміз енді ғана танып келе жатқандаймыз. Бүгінгі ой сезімім де керемет. Ақылы мен танымы ағын сулай арқырап кеткен Әбіштің сөзінен кейін, Кекілбаев қырғыз жерінде тұлса, сөзсіз тумысынан манашшы болар еді деген ойда қалдым. Не деген қиыннан қиыстырған ойлар, тереңнен тартқан тың толғаулар, бәрі де Манастың өз жолдарындай, мұхит тереңінен сүңгіп алып шыққан асыл тастардай жарқырап тұр. Шыңғыс Айтматов, Алматыдағы Манастың мың жылдығына арналған салтанаттағы сөзінен. Халқының жоғалғанын тауып, ұмытылғанын жаңғыртып, тарихи сананы қалыптастыру жолында жанкешілікпен еңбектеніп жүрген ғұлама ғалым Әбіш Кекілбаев өзінің Елең-Алаң атты тарихи романында абайсыз істеген аусар әрекеттің мүйізіңді шығармай көзіңді шығаруы мүмкін. Мұндай тұста білектен көрі білікке көбірек күштісін күрейді деп, Әбілқайырдың ойы арқылы ишарамен айт дегенге ақырайып ата жөнелмей, ақырын жүріп анық бас. Жаныңды берсең де елдігіңді көрсетер ескерткіш белгіңді бере көрме. Тегеуірінді тегіңді көрсетер тарихи мұраңды талқандата көрме. Жауын жауынның арасымен болса да бабалар ісін ұрпаққа үлгі ету бағытынан тайма. Кезеңі келгенде халық алдында қарабет болмауды ойла дегенді айтып ақ бағып еді. Бірақ соны кезінде түсінгендер кемде-кем болғаны осы тарихи мұралар тағдырынан ақ көрініп тұрған жоқ па? Осы сапарға мұрындық болып жүрген жазушы жүзіне барлай қарағанымызда бір терең толғаныс барын байқадық. Бүгінгі көрген күйкі жайттерге күйініп тұрма, әлде осынау мұраларымызды қалай аман сақтап келер ұрпаққа ұялмайтындай күйде табыстаудың мүмкіндіктерін қалай тапсам деген ой мазалап тұрма, ол жағы бізге беймәлім еді. Халық жазушысы Мұхтар Мағауин. Әбіш Кекілбаев
20-шы ғасырда қазақ әдебиетінің көзі тірі классигі. Бұл ешқандай даусыз, қаласыз ақиқат мәселе. Ал мұндай мәртебе ол ешбір мадақпенен, ешбір мансаппен келмейді. Адам тумысынан тағдыр берген, табиғат еншілеген дарын болады. Соның өсуі, жетілуі, қалыптасуы еңбектің нәтижесінде көзеген мұратқа жетеді сол дарынды адам. Осы Әбіштің өзгеше талайын алғаш таныған адам Мұхтар Әуезов еді. Қазақтың ұлы жазушысы, біздің қазақ прозасының негіздеуші. 1961 жылы біз студентпіз. Мұхаңды кездесу кешіне шақырып, әдеби кешке 27 декабр болатын. Әбіш әдебиет бірлестігінің біздің университеттегі бастығы еді. Мен 18-де студенттердің ғылыми қоғам деген бастығы еді. Ол кезде біз үшін үлкен мансап. Сол Әбіш баяндамын өзі жасайтын болды. Қазіргі жас қазақ поэзиясы туралы. Енді Мұхаң артынан сөйлеген белгілі сөзі бар. Жылғысы келгенде жаңалық сезінеміз деп Мұхаң ең соңғы беріп кеткен батасы ғой, ең соңғы әдемі сөздерінің бірі. Сол кеште жасаған Әбіштің баяндамасын, кешті ашқан жан жақты баяндаманы Мұхаң айрықша риза болып отырып, сондай ерекше пейілменен, ықыласпенен қайран қалып отырып, сүйсініп отырып тыңдаған менің есімде. Ал артынан әлдебір кездесулерде университеттегі айтыпты Мұхаң. Мен Бейсекеңнен, өзіміздің ұстазымыз Бейсенбай Кенжебаевтан естідім. Бұл өте бір дарынды бала екен, болайын деп тұрған бала екен, маңдай жарылып тұрған бала екен деп Мұхаң айрықша қатты риза болды. Енді ол еш жерде қағазға түспеген нәрсе, бірақ мен куәлік бере аламын. Сол Әбіш өзінің алғашқы қадамында ұлы Мұхаңнан бата алған біздің алаштың өзгеше бір қаламгері. Сол ұлы Мұхтар Әуезов ерекше сенім артқан Әбіш Кекілбаев адам, қоғам, заман психологиясына тереңірек бойлау, философиялық түйін, ғылыми тұжырым, тарихи пайымды кемел ойды кеңірек қамту қажет болғанда кең тынысты прозаға тоқтады. Тоқтағанда да таптаурын сүрлеу мен тайпалтып өте шығамын деп өз арына өзі қиянат жасамайтын текті талант тегеурінді қаламын асуы қиын асқары биік қияға сермеді. Ол бұл салада суреткерлігін әлемге мойындатты. Үркер мен елең алаң Әбіш Кекілбаевтың ғана емес, қазақ романының жаңа табысы болып саналды. Серік Қирабаев талантқа құрмет. Әбіш Кекілбаев ортадан оза шапқан ойшыл романшы, әдеби дамуымыздың көш басшыларының бірі. Рахманқұл Бердібаев, мен аңыздың ақырын қызға аудардым. Баяғыда қазақ әңгімелерінің антологиясын жасауға Алматыға барғанымда кімге жолықсам да Әбіш Кекілбаевтың шығармасын кіргізуді неге еске сала бергеніне енді түсіндім. Сонау 70-ші жылдардың өзінде тоталитаризмнің нағыз шырқау шыңында тұрған кездің өзінде зорлықшыл биліктің табиғатын мұншама жер жебіріне жеткізе тереңдей ашуға тәуекел ету нағыз жүрек жұтқандық қой. Катона Ержебет, аңыздың ақыры романының венгерше басылымның Будапешттегі тұсаукесеріндегі сөзінен: «Позволю и я себе смелость поставить книги Кекілбаева рядом с книгами Чебуа Амираджиба, Максута Ибрагимбекова, Чингиза Айтматова и Энна Ветемаа». Владимир Бондаренко: «Много общего, созвучного и родственного с Томасом Манном я нахожу и в творческих исканиях талантливого казахского прозаика Әбіша Кекілбаева». Ральф Шрайдер, «Томас Манн и мировая литература», Берлин, 1979 год. Жазушы почтасында оқырмандар хатыда көлгөсір. Кейбірлері өз лебізін өлеңмен жасса, ақсақалдар ақ батасын жолдапты. Академик ғалымдар үркер романынан алған әсерлерін баяндаса, қаламдас аға Қасым Қайсенов елең алаңды оқып шығып, Сыр, Арқа, Орынбор өңірінен сонау Петерборға дейінгі жалғыз жаяу жүріп өткендей болдым деп қуана құттықтайды. Алыс Ригадағы оқырман Борисова: «Преклоняю свою седую голову перед вашим талантом, уважаемый Әбіш Кекілбаев. Большое спасибо за книгу «Баллады степей», которую я прочла с глубоким интересом, большим удовольствием. Хочется вас читать и читать.
но, к сожалению, ваши клочок тучи и горсть земли не дошли до реки. Творческих вам успехов, дорогой Абиш Кекильбаев. 5 сентября 1976 год. Борисова деп жазған хатты тебірінбей оқу мүмкін емес. Теңдіктің тезе, теңселме. Бақыттың жолы бәсеке, ұрыстың жолы бейнетті, ал азаттың жолы азатта. Төземісің, әлеумет? Төзсең әгер әлеумет, азаттықтың қамышын, болашақтың бағышын ұлы жорық басты. Бастай алмасаң маған серт, қостай алмасаң саған серт. Қазақтың қайран даласын, ұлан байтақ ел қылам, қара сирақ баласын өзгелермен тең қылам, кеткен кегін қайтарып, ырысын шалқар бағын зор қылам. Осы жолда әлеумет, тайқып кетсен маған сер, тайсалар болсаң саған сер, еремісің әлеумет? Ол біздің бала жасымызда біз үшін қиял болған, біз көре алмайтын, бізден кейінгі бірнешелеген ұрпақтардың көру-көрмеуі неғайбыл болып есептеледі. Біздің ата-бабаларымыз сол үшін отқа түсіп, омырауы жолып кеткен үлкен тарихи оқиғаны көргеніміз. Ол қазақтың да қалған жұрт сияқты ел болам деп талап етіп атқандығы. Бұл біздің ең үлкен бақытымыз. Осы реттен келгенде мен өзімді өте бақытты адамын деп есептеймін. Ал бірақ түгел бақытыма осы ел шын мәнінде осы әлтек-тәлтек күйден кетіп, өзің Құдай берген бүкіл ырзығына өзі ие болып, соның зейнетін өзі мейлінше көріп, уайымсыз болмағанмен ешкімнен қыңбай, ешкімнен ештеңе сұрамай, терезесі тең тұра алатын жағдайын көре алсақ, онда біз айтар едік, біз дегенімізге жеттік деп. Бірақ ондай күн болады, оған біз жетпесек, басқалар жетеді. Біз де әкеміздің жетпегенін көрмегенін көріп отырмыз, ата-бабаның жетпегеніне жетіп отырмыз ғой. Сондықтан біздің ұрпақтарымыз да сөйтіп жететін шығар деп ойлаймыз. Қалай қарық болмақшы қағанағым, сұқ жеп жатса төбесін дағарамның, жел жеп жатса іргесін сағанамның, өрт кеулесе кеудесін заманамның, дерт кеулемей тұрама көкіректі, сал бөкселім білелмай ептіретті, жауырына дау қуып тепкілесті, жел жағына жел бұғаз өрті жетті. Үйренбеппіз бір жүріп сөкпей демей, Алла берген ырзықты төкпей жемей, жерде жұртым мерейін көк көрлегей, көкте тәңірім бергенін көп көрмегей, жеп кетпегей жемісті желмен желіп, жеңіс туын желек қып сермен беліп, желіп делді жеткізбей пәрмен делғып, қайдан өшпеп кеудеден жермен.